Ұлттық ұланның оңтүстік өңірлік қолбасшылығының үздік батальон командирі, үздік батальонның штаб бастығы, үздік батальон командирінің орынбасары анықталды. Үш кезеңнен тұратын сайыста түрлі нормативтік сынақтардан сүрінбей өткен әскерилер жауынгерлік шеберліктері жоғары деңгейде екендігін көрсетті. Сөйтіп, үздік шыққандар арнайы сыйлыққа ие болды. Жалпы дәстүрлі жарысқа 40-тан астам үміткер қатысты. Енді жеңімпаздар Астана қаласында болатын республикалық жарыста бақ сынайды. Бұл сайыста бұйрықтарды жақсы меңгеруі туралы, заңдарды білуі, спорт жағынан, ату ұрыс жағынан, сол түрлерінен сайыс жатыр.